Данияр Ақышев ұлттық қордың шетелде бұғатталған 22 миллиард доллар қаржысына қатысты журналистер сауалына жауап берді. Еске салайық, бұл қаражатты молдавиялық бизнесмен Анатолий Статидің Қазақстан үкіметіне қатысты түсірген шағымынан кейін Ақыштағы The Bank of New York Mellon компаниясы бұғаттады. Айта кеткен жөн, ағайынды Анатолий және Габриэль Статилерге қатысты Құрама Штаттарда өтіп жатқан сот процесі Қазақстан тарапының бастамасымен көтерілген. Шетелдік кәсіпкер ұйымдасқан қылмыс және жемқорлық деректері бойынша айыпталып отыр. Олар да өз кезегінде құқықтарын қорғап, Қазақ үкіметіне қарсы халықаралық арбитражды трибуналға шағымданған. Ұлттық қорға тиесілі шетелдік банктегі қаржы сол шағым негізінде бұғатталып отыр. Бүгін осы мәселе бойынша түсініктеме берген Ұлттық банк төрағасы шетелдегі қаржы қайтпайды деген алаңдаушылық бекер деді. Я знаю, что менің ойымша іс Насырдан асқан жоқ, болмаса активтерді жоғалтамыз деген қорқыныш жоқ. Әрине, бұл жерде заңдық тұрғыда кикілжіңдер жалғасып келеді. Бұл шешімін табатын мәселе деп ойлаймын.